біз бүгін сіздермен осындай шарлотка пирогын дайындаймыз каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар пирогты дайындау үшін алдымен алмаларымызды жуып кептіріп турап аламыз мен ұсақтап турадым сіздер жапырақтап үлкендеу етіп турасаңыздар да болады тіпті алманың сыртын аршып тастауға да болады міне алмаларымыз осындай болды енді қамырын дайындаймыз ол үшін құрғақ таза жұмыртқамызды салып венчикпен жақсылап араластырып аламыз енді оған қантымызды саламыз бұдан соң қаймағымызды қосып тағы да араластырып аламыз айта кететін жайт қаймақтың орнына майонез қосуға болады енді ұнымызды елекке салып електің ішінде қопыртқыш қосып осылай венчикпен араластыра отырып дайындаймыз електен өткізу міндетті сонда қамырларыңыз воздушный болып шығады формамызға пергамент қағазын төсеп жан жағына Сармай жағып осылай алмамызды орналастырып шығамыз менде форма 23 диаметрлі енді оған қамырымызды құямыз қамырымыз осындай қоймалжың болып шығу тиес. міне біздің қамырымыз дайын болды енді осыны 170 градуста 45-50 минут пісіріп аламыз ол пештеріңізге байланысты міне біздің пирогымыз дайын болды енді оны суытып барып шешеміз формадан мен суытпай шештім шеттерін пышақпен алып жүрсеңіздер болады осылай міне біздің пирогымыз осындай болды енді мен оны төңкеріп тарелкаға саламын сіздер осылай қойсаңыздар да болады мен алмасын үстіне қаратып қоямын міне осындай пирог болды енді үстіне қант ұнтағын себемін қант ұнтағы ыстық болғандықтан еріп кетіп жатыр қазір сіздерге кесіп көрсететін болсам міне біздің пирогымыз осындай болып жұмсақ нәзік болып шықты міне біздің пирогымыз осындай болды түрінен көрініп тұр қандай болғаны жасап көруге кеңес беремін барлықтарыңызға ас болсын лайк басып каналға тіркелуді ұмытпаңыздар